Бүгін аталған жоғарғы оқу орнында журналистика және саясаттану факультетінде қазақ тележурналистикасының негізін қалаушылардың бірі, танымал публицист, жазушы, драматург, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Сұлтан Оразалин атындағы дәрісхананың салтанатты ашылу рәсімі өтті. Дәрісханада журналистика мамандығында оқитын студенттер өздерінің теориялық және тәжірибелік білімін жетілдіретін болады. Тәлімгерлер тележурналист Сұлтан Оразалының бай мұрасымен және еңбектерімен таныса алады. Солардың қатарында 20-шы ғасырдың 70-80-ші жылдарындағы бейнелік жазбалар бар. Ғабит Мүсірепов, Ілияс Есенберлин, Шыңғыс Айтматов, Тахауи Ахтанов сынды мәдени және әдебиет қайраткерлерімен жүргізген сұхбаттары қазіргі күні құнды мұра болып отыр. Айта беретін болсақ, өнеріміздің ұлы тұлғалары бар. Солардың бәрін сөйлеткен адам. Шыңғыс Төреқұлды Айтматовпен болған сұхбатының өзі қоғамда үлкен заманында қозғау салған дүние болатын. Сол кездегі техниканың мүмкіндігімен, сол кездегі камера, сол кездегі жазу мүмкіндігімен не сай жүре отырып, міне осындай бір бүкіл бар өзінің саналы ғұмырын осы тележурналистикаға арнаған.